Далее прямой эфир продолжит брифинг Центральной избирательной комиссии, где озвучат первые цифры по явке избирателей к этому часу. Хайырлы таң. Облыстардын республикалык маңызы бар калалардын, Астананын сайлау комиссияларын усунган мәліметтеріне сәйкес 2021 жылғы 10 қаңтар сағат 10:00-ге дегі жағдай бойынша сайлау бюллетендерін тізімге енгізілген сайлаушылардың жалпы санын 11.6% алды. Олардың ішінде Ақмола облысы бойынша 10.2%, Ақтөбе облысы бойынша 9.9%, Алматы облысы бойынша 11.3%, Атырау облысы бойынша 10.3%, Батыс Қазақстан облысы бойынша 12.7%, Жамбыл облысы бойынша 12.8%, Қарағанды облысы бойынша 10.4%, Қостанай облысы бойынша 11.2%, Қызылорда облысы бойынша 10.3%, Маңғыстау облысы бойынша 8.7%, Павлодар облысы бойынша 14%, Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 14.9%, Түркістан облысы бойынша 13.3%, Шығыс Қазақстан облысы бойынша 12.1%, Нұрсұлтан қаласы бойынша 10.8%, Алматы қаласы бойынша 9.7%, Шымкент қаласы бойынша 14.4%. Сайлаушылардың сайлау учаскелеріне келуі туралы одан кейінгі ақпарат жергілікті уақыт бойынша сағат 12:00-де, 14:00-де, 16:00-де, 18:00-де және 20:00-де ұсынылады. Сайлаушылардың келуін алдын ала қорытындылар туралы ақпарат сағат 22:00-де ұсынылады. Согласно данным, представленным областными городов республиканского значения столицы избирательными комиссиями по состоянию на 10 часов 10 января 2021 года избирательные бюллетени получили 11,6% от общего количества избирателей, включенных в списки, в том числе по Ахмолинской области 10,2%, по Актюбинской области 9,9%, по Алматинской области 11,3%, по Атырауской области 10,3%, по Восточно-Казахстанской области 12,1%, по Жамбылской области 12,8%, по Западно-Казахстанской области 12,7%, по Карагандинской области 10,4%, по Костанайской области 11,2%, по Кызылординской области 10,3%, по Маңғыстауской области 8,7%, по Павлодарской области 14%, по Северно-Казахстанской области 14,9%, по Туркестанской области 13,3%, по городу Нур-Султан 10,8%, по городу Алматы 9,7%, по городу Шымкент 14,14%. Дальнейшая информация о явке избирателей на избирательные участки будет предоставлена в 12:00, 14:00, 16:00, 18:00 и 20:00 по местному времени. Информация о предварительных итогах явки избирателей будет предоставлена в 22:00 часов по местному времени. Это был брифинг Центральной избирательной комиссии, где были озвучены первые цифры по явке избирателей.